ұлттық халық санағының алғашқы күні 32 мыңнан аса адам сауалнаманы онлайн толтырды. Алайда кей азаматтар тұрғылықты мекенжайын енгізерде қиындықтарға тап болған. Мұнда кезде респондент көше атауының бірінші әріптерін теру қажет, ал жүйе автоматты түрде ұқсас нұсқаларын шығарады. Сонда да іздегеніңіз табылмаса, көше атауын қазақ және орыс тілінде толтырып көру керек. Өйткені мекенжай тіркеуінде көше атаулары нақты жазылған. Жалпы sanak.gov.kz сайты тәулік бойы жұмыс істейді. Толғандырған сұрақтар бойынша кол орталықтың 14-46 нөміріне хабарласуға болады.